Жылу коммунаэнерго кәсіпорны алдағы жылу маусымына дайын. Жылу көздері де кестеге сай іске қосылмақ. Бүгінгі таңда мектеп, аурухана мен балабақшасында әлеуметтік нысандарға жылу берілді. Сонымен қатар қазіргі уақытта дайындық құжаттары бар. Көп қабатты тұрғын үйлерге жылу беру басталды. Қаламызда 1-ші қазаннан бастап аурухана мектеп балабақшаларға жылу берілді. Сондай-ақ дайындық құжаты бар көп қабатты үйлерді жылумен қамтылмақ. Айта кетерлігі осыған дейін пешпен жылынып келген Силикат кентінің тұрғындарда биыл қыстан бастап орталықтандырылған жылумен қамтамасыз етілетін болады. Қарағайлы ықшам ауданының тұрғындары да жылусыз қалмайды. Көктемнен бастап біз Силикатный зауыттың районын, поселок Силикатныйды, енді осы жылдан бастап осы теплокоммунарға сол жердің бәрі жылуын біз қамтамасыз етеміз. Ол жерге жылу беріледі, бізде котельный мен деген бар, сол котельный менерден қалада 340-шы кварталдан бастап жаңа Силикатный зауыттың құбырлары шыққан жерге шейін барып жаңа трасса салдық. Оның ақшасын бізге бюджет берді, сол ақшаны оның бәрін істедік. Екіншіден бізде Қарағайлы деген микрорайон бар. Қарағайлы микрорайонда қазіргі күнде жылда күннен күнге үй қосылып жатады. Былтыр үйлер қосылды, жаңа балабақша қосылды. Бізде Абай аренасы соғылып жатыр. Сол Абай аренаның бірінші этажын былтыр қосқанбыз. Қазір енді Абай арена биыл қосыламыз. Жылу коммунэнерго кәсіпорнының қазандықтарын қысқа дайындау үшін қалалық бюджеттен 51 миллион теңгеден астам қаржы бөлінген. Бұл қаражатқа өзекті мәселелері бар жылу көздері бойынша жұмыстар жүргізілді. Осыған байланысты бұл жолы орталық Ғаббасов 103-ші қазандықтарға көңіл бөлінді. Кәсіпорын директорының айтуынша, биыл тұтынушылар толық көлемде жылу алады. Мекемеде 3 қазандық бар. 100 гекакалорийден жоғары. Оның біреуі осы ТЭЦ, екіншісі ЕРК-1, үшіншісі осы орталық котельный. Қалғандары мөлшерлер әртүрлі болады. Сол котельнінің ішінде құбырларының бәрі тозған, оның бәрін биыл құбырларының бәрін өз мекеміміз күшімізбен оның бәрін орнына келтірдік. Оң жағалауда бізде 103 деген котельный бар. Ол жерде 2 котельный. Ол котельнилер осы жылдардың ішінде тозып жеткен. Ол районда жылда көп сұрақтар қойылатын, биыл өз күшімізбен ол котельнидің ішін бәрін жөндеп, құбырларын жөндеп, қазандықтарын бәрін жөндеп, қазір жұмысқа қосып отырмыз. Жылу маусымына дайындық барысында Докучаев пен Түрксіб көшелері бойындағы үйлерде тұратын тұрғындардың жылу мәселесі де назарға алынды. Кәсіпорын атына келген шағымдар ескеріліп, тозығы жеткен жылу жолы ауыстырылды. Көшенің құбырлары тозған. Осы бір айдың арасында, бір ай бұрын осы жердің бәрін бастағанбыз, ол жерге бюджеттен ақша бөлінген, ол жұмыстарды қазір бітірдік, соны бітірдік, енді биыл сол жердің қысымы да көтеріледі, жаңағы судың мөлшерін де көбейтеміз, сонда мына үйлердің бәріне тиімді нәрсесін алатын болады. Атап өтерлігі, жылумен қамтушы кәсіпорын биылдан өз электр энергиясын өндіре бастады. Ағымдағы жылы ресейлік жаңа турбина іске қосылды. Енді 2 энерго қондырғы қажетті қуатты өндіріп, жылу коммунэнергоны қажетті көлемде электр энергиясымен қамтамасыз етуге мүмкіндігі бар. Жалпы кәсіпорынның 17 қазандығының барлығы жаңа жылу маусымына дайын. Бүгінде қаламыздағы тұрғын үй қорында 1124 көпқабатты үй бар. Жылу коммунэнерго мекемесі басшылығы қазандықтардың қуаты барлық тұтынушыларды қажетті мөлшерде жылумен қамтуға жететіндігін айтты. Рыскүмәдвасова, Елжан Мағзумов, Семей телеарнасы.